Сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Все, қосылдық па? Тақырыпты қойдыңыздар ма? Жақсы. Бүгінгі тақырып қарыздан құтылу. Ол тамаша ақша потогын ашу. Ақша потогын ашу медитациясын бірге жасайтын боламыз, қыздар, жандарым. Ал оған дейін күшті ақпараттар берем. Бұл трансерфинг бойынша ақпараттар. Өзіміздің өмірімізге, жолдасымыздың екеуміздің өмірімізге көмектескен мықты техникалар. Осы жерде бір сіздерді қатты қуантқым келіп отыр. Әлемдегі ең бай адамдардың барлығының қарызы көп болған. Оның ішінде байлардың мықты деген мынау Боди Шефер, Вавилондағы ең бай адам деген оқып беріңіздер сондай кітапты. Сол жердегі кейін соңында байып кететін басты кейіпкер, ол да қарызы көп болған және әбден қиналған. Дауысы қалай? Дауысы жақсы ма? Дауысы жақсы ма екен? Дауысы жақсы, иә? Все, дауысы жақсы екен. Онда комментарийларды өшіре қойыңдар, қыздар. Комментарийсіз жұмыс істейміз. Әлде тұра берсін, жерге? Тұра берсін. Яғни әлемдегі ең бай адамдардың көбі бай болған, қарызы көп болған. Мысалы, бәріміз білетін Трамптың қарызы өте көп болған екен. 10 миллиард доллар. Өзінің кітабында жазады. Бұл туралы Трамп қалай құтылдым дейді. Осылай қарызға кіріп кеткен кезімде дейді, мені бір вечеринкаға шақырды дейді. Сосын ойладым дейді, өзім қарызбын, неме жетісіп жүрмін, ол жерге бармай қойын. Мені көргендердің барлығы ертең әріптестерім ақшаларын сұрап қанымды ішеді, одан да бармай қойын деп, өзіне сондай шешім қабылдайды. Тағыны Трамп үйінде жатады, сосын бір уақытта ойланады. Мен бұлай жата берсем, менің қарызымды кім жауап береді? Кім жауап береді менің қарызымды? Кім менің қарызымды қайтарады? Бәрібір мен өзім қайтаруым керек деп, киініп, жаңағы вечеринкаға барады. Вечерге, біздің қазақша айтқанда. Вечеринка барады, сол жерде енді ел көп жиналған, барлық ығай мен сығайдың бәрі жиналған, әдемі көп киінген, бұның көңіл күйі жоқ, бір шетте отырады. Соның қасына келіп бір шал отырады. Сосын екеу кеш бойы әңгімелеседі, жаңағы бизнес туралы әңгімелеседі, екеу өмір жолдары туралы әңгімелеседі. Бұл жалпы өзінің осылай қарызға кіріп кеткендігі туралы айтады. Содан шығайын деп шыға алмай жатқандығын айтады. Сол кезде оған жаңағы шал күшті кеңестер береді. Қазір сол кеңестер сіздерге ұсынылатын болады. Сол кезде жаңағы Трамп көңіл күйі көтеріліп үйіне қайтқан екен. Сөйтсе таңертең банктен звонок келіпті. Сәлеметсіз ба, осындай, біз сізді күтеміз, сізді шақырып жатыр деп банкке. Ең өзінің көп қарызы бар банк. Трамп таңертең көңіл күйі болмай, құдай-ай, кеше бекер бардым, содан елдер естіген ғой, мына Трамптың ақшасы бар деп естіп, енді мені шақырып жатыр ғой деп ойлап барады. Сөйтсе, кешегі қасында отырған шал сол банктың бастығы екен. Ол Трамптың бүкіл әңгімесін, оның өмірге деген көзқарасын естіп, қарызын кешіріп, оған керісінше көмектесіп, осындай қазір әлемдегі алып державаның президенттігіне дейін көтерілуіне дем берген екен. Енді осы оқиға меніңше қарыз бар адамдарға бір дем беру керек. Өйткені егер фокус, ең бірінші фокус қарызда болса, сіз қарызыңыздан еш уақытта құтылмайсыз. Бұл фокус дегеніміз маятник. Кәдімгі маятник. Маятник дегеніміз не? Бұл ауызбилях. Біздің ислам дінімен айтқанда бұл ауызбилях шайтан, иә? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бірақ енді мен сіздерге түсінікті болу үшін айтайын. Маятник қозғалады. Маятник бұл міндетті түрде тербеледі. Тербеліске ұшыратады. Сосын барып не болады өміріңізде? Солай кете берсін. Сіздің өміріңізде не болады? Міндетті түрде бір қиыншылықтардың үстіне қиыншылықтар қосыла береді.
өйткені сіз аяғыңызбен нық тұрған жоқсыз, керісінше тербеліп тұрсыз. Тербеліп тұрған адам дұрыс ойлай ала ма? Дұрыс ойлай алмайды. Яғни әр жан-жақтан тартқылаған кредиторлар, қарыз берушілер барлығы сіздің мазаңызды ала бастайды. Содан сіздің өміріңізде бір өзгеріс болмайтын сияқты, енді бұл қарыздан құтыла алмай қалатын сияқты, Құдай-ай терезерек құтылсам екен ғой деген ойдың барлығы шырмалып, мынау маятник деген буындырып сізді қылқындыра бастайды. Енді не істейміз? Осы жаңағы банк бастығының Трампқа берген кеңестерімен қоса Франсельхен кітабындағы кеңестерге тоқталамыз. Қыздар, мына жақты көрсетсеңдер екен. Міне мен бүгін жазып қойдым. Тағы да міне басында тұрып, байлардың бәрінің қарызы болған. Оның ішінде Брайан Трейси да бар, Боди Шеффер де бар, Трамп да бар. Өздеріңізге белгілі қазіргі атақты біздің Давлатов, барлығы қарыз болған адамдар, және өте көп қарыз болған адамдар. Енді Франсельхен бойынша бізде мына егер қарызды ойлай берсең дейді, онда сен еш уақытта қарыздан құтылмайсың дейді. Мақсат фокусты басқа жаққа аудару. Мына қарыздан құтылудың жолы фокусты ауыстыруды алып тастай салыңдар, қыздар. Мынау толық берілсін, көрсетілсін. Мақсат фокусты басқа мақсатқа жұмсау, басқа мақсатқа аудару. Мысалы, сіз өзіңізделге қатты бір ауыр зат көтеріп келятсыз дейік базардан. Келятсыз, қолыңыз ауырып кетеді. Неге? Өйткені миыңыздың фокусы сол затқа аударылған. Бір уақытта сіздің, мысалы, көршіңізді кездестіріп қалдыңыз. Қолыңызда ұстап тұрсыз, екеуіңіз сөйлесіп, үйге қалай жеткеніңізді білмей қалдыңыз. Фокус қай жаққа ауысты? Фокус көршіңізге, әңгімеге ауысты. Тура сол сияқты қарызды ойлай беру, бұл ауыр, өте ауыр. Адамды психологиялық тұрғыдан жеп қояды. Мына фокус, қарыздың фокусы жеп қояды. Демек, бұл фокусты мақсатқа айналдырамыз. Мысалы, мақсатым қарыз туралы ойламайсыз, Турцияда демалу. Сіз сол туралы ойлайсыз. Мүмкін айтатын шығарсыздар, мынау жынып кеткен ба деп. Жоқ, так и есть. Үй алу туралы ойлайсыз. Сол кезде сіздің фокусыңыз жақсы позитивке ауысады. Не үшін біз медитациялар жасаймыз? Не үшін біз аффирмацияларды айтамыз? Яғни біз фокусты, миымыздағы фокусты ауыстырамыз. Бұл өте маңызды. Екіншісі бұл ниет. Осы ниет бәрібір құтыламаймын ғой бұдан. Құдай-ай, осы қарыз алып өмірі жарымай өтетін болдым ау деген ниет, ол ниет сізді еш уақытта да қарыздан құтқармайды. Ол керісінше сізді одан сайын қарызға кіргізе береді. Бір қарызды жабасыз, екіншісін аласыз. Өйткені ниетіңіз жарымадым деп тұр, Сондықтан ниетті түзейміз. Не деп түзейміз? Менің табысым мол деп түзейміз. Мына жерде ниетті, менің табысым мол. Ниетіміз қарыздан тезірек құтылу емес. Ниетіміз алдымызға мақсат қою. Сосын қарыздың салмағын түсіру. Қарызды ойлап кеткенде еңсеміз шорт етіп түсіп кетеді. Маған өзіме қарата беріңдер. Еңсеміз шорт етіп түсіп кетеді, бітті. Қарыз алған адамды көрсек, әйтпесе банкке барсақ, біз не істейміз? Бірден настроениеміз түсе қалады. Как будто осымен өмір бір біткен сияқты, На самом деле олай емес, айттым ғой. Әлемдегі ең бай адамдардың барлығы қарыз болған, және өздерінің қарыздарынан құтылған адамдар. Бұл жерде қарыздың салмағын түсіру деген қарыз берушімен қарым-қатынасыңызды дұрыстау. Яғни, егер сіз одан қашып жүретін болсаңыз, ол адамның алдында сіз ақшаның салмағын өсіріп қоясыз. Адам сізді іздеп, одан сайын сізге жыны ұстап, одан сайын сізден қарызын алғысы келе бастайды. Не болмаса банкке бару, коммуникация жасау, қарыздың салмағын түсіру. Қазір мен сіздерге осы банкке қатысты тағы бір техника берем. Оған дейін салмағын түсіру деген бұл әңгімелесу, сөйлесу. Қарыз берушіңізбен сөйлесу. Қарыз жаңағы банкке бару, сол жерге арыз жазу. Мысалы, менің қазір жұмысымда кішкене қиыншылықтар болып тұр. Мен мына ақшаны бұрын 50-де 50
техникасы осы. Бұрын $200 төлеп тұрсам, енді маған мүмкіндік беріңіздерші $100 қып төлеуге. Ол созылып кетуі мүмкін, бірақ сіз жаңағы $200-дың $100-ын өзіңіздің капиталыңызға жинап отсаңыз, ол капиталға всегда ақша қосылады. Міндетті түрде. Ал сіз $200 беріп тастадыңыз, мына жақта капитал жоқ, сізде защита жоқ, сіз не істейсіз? Одан сайын қорқа бастайсыз. Сондықтан 50-50. Бұған дейін сіз қарыз берушіңізге $1000 беріп жүрген болсаңыз, ай сайын, енді сіз оны 500-ге қысқартуға сөйлесіңіз. Осылай біз өзіміздің қарызымызды қайтару барысында жолымызды жеңілдете аламыздан қарыздың салмағын түсіріп тастаймыз. Одан кейін бай адамның күйіне ену. Яғни бұл аффирмация, яғни бұл визуализация, яғни бұл әдемі жерлерге бару, бұл туралы барымыз айтып жүрміз. Мен өзімнің карта желанияда айттым. Бұл туралы қыздарға картаны жасаған кезде апта сайын біз сенбі күні Toyota центрге баратынбыз. Және жер іздеген кезде біз қалтамызда бір тиын ақшамыз жоқ болса да, күйеуіміздің екеуміз қарызға тамақ ішіп жүрсек те, барып жер іздеп жүргенбіз. Бұл визуализация, бұл аффирмация. Бұл сену, Аллаға сену. Алланың саған сол мүмкіндікті беретініне сену. Одан кейін ойыңызды басқарыңыз. Қайдан болсын? Құдай, бұнау сөйлей береді. Біз аспаннан салбырап түскен жоқпыз, қыздар. Бізде тура сіздер сияқтымыз. Бізде тура сіздер сияқты пендеміз. Менде күніге білесіздер ме, ойыма 60 000 негатив келеді. 60 000. Бірақ мен оны тоқтатам. Дер кезінде тоқтатам. Керек емес ол маған. Оны ойлағаннан менің өмірім өзгермейді, негативті ойлағаннан. Керісінше мен өзімді ауыртам. Керісінше өзіме салмақ қосам. Ал қай кезде жақсы болады? Мен ойымды дұрыс бағытқа бағыттаған кезде. Қалтамдағы бір 700 теңгеге барып әдемі кофе ішкен кезімде. Мен не істеймін? Мен қанаттанам. Мен шығармашылыққа беттеймін. Проблемаларды ертеңге сұрам. Бұл туралы мен ертең сағат 3 пен 4-тің арасында ойлаймын. Бітті. 3 пен 4-тің арасында сіз оны точно ойламайсыз. Проблеманы біз осылай ары қарай ысырып тастаймыздағыны өз ойымызды басқарамыз. Дәл қазіргі сәтте. Дәл қазіргі сәтте алдымызға жоспар қою, алдымызға мақсат қою. Дұрыс мақсат қою. Қалай ақшаны дұрыс капиталға жинау және қалай дұрыс қарызды жабу. Одан кейін физикалық энергетиканы көтеру. Физикалық энергетика бізге өте қажет. Өйткені мына ми шаршаған кезде ол міндетті түрде денеге салмақ береді. Ертең ол стресс болаттағын, сіз қарыз деп жүрген кезде сіз не істейсіз? Кейбіреулер қатты депрессияға ұшырайды. Біреулер ауырып қалады. Қатты қалды ма? Біреулер жаңағы елдерменен қарым-қатынасын бұзып алады, әртүрлі жағдайға түседі. Енді физикадағы блок шығу үшін бізге физкультура керек. Егер мүмкіндіктеріңіз болса, әрине спортзалға барған жақсы, йогамен айналысқан жақсы, барлығы жақсы. Мүмкіндіктеріңіз болмаса, ең болмаса далада 1 сағат жүру. Магия отыра кітабын білесіздер ғой, сол жерде 1 сағат далаға шығу адамның өмірін өзгертіп, сол жердегі авторды миллионер еткен. Яғни 1 сағат бойы өзіне көңіл бөлу, табиғатпен сырласу, өзіне не қажет екенін түсінеді адам. Ал енді ондай вообще мүмкіндігім жоқ десеңіз, мына спичка, кәдімгі спичка, көрдіңіздер ме? Осыны жерге шашып тастайсыздар да былай. Ішінде 50 штук бар бұның. Соны еңкейіп, отырып, алып, саластыр әдемілеп. Тұрып. Сосын тұрып тұрғаннан қайттан отырып, еңкейіп, алып, тұрып, саластыр. Бұл физикалық жаттығудың бірі. Іштеріңіз вообще жоқ болады. Өздеріңізді күшті сезіне бастайсыздар. 7-шісі сәттілік серігім деген сөз сіздердің саналарыңызға қону керек. Сәттілік серігім. Енді мұны трансерфингта шерту техникасымен жасауға болады. Мысалы, сіз машинеңізбен келдіңіз. Көлік тұрағына қоюыңыз керек, машинаңызды. Орын жоқ. Барлығы бос емес. Не істейміз? Шерту техникасы. Жақсы адамға бір кісілік орын бар. Жақсы адамға ақша әрдайым дайын. Жақсы адамға
қиыншылық келмейді. Жақсы адамды Алла қолдайды. Яғни сіз өзіңізге сәттілікті осылай шақырасыз. Ал сіздің фокусыңыз жаңа басында айтқандай қарызда болса, ол қарыздан еш уақытта құтыла алмайсыз. Мүмкін емес одан құтылу. Оны ойлай бергеннен сіз тек қана өзіңізге зиян келтіресіз. Ал мүлдем ойламай қоюға тағы болмайды. Оның орнына біз ойымызды позитивке ауыстырамыз. Сол кезде табысыңыздың көбеюі сіздің қарызыңызды жояды. Қарызды емес, табысты ойлайық. Табысты болуды ойлайық. Жаңағы осыған дейін сіз қарызыңызды жапқанды екіге бөлесіз, бір бөлігін капитал етіп жинайсыз. Бір жылда сіз кәдімгідей ақша жинап аласыз. Кәдімгідей. Бұл сізге кәдімгі үлкен леп береді. Капитал жинаған сайын адамдардың ақшасы өзінен өзі көбейеді. Өйткені ақшаны тартады. 1000 теңгеден болса да біз капитал жинауға тырысуымыз керек. Капиталды жұмсамасаңыз да, мысалы сіз 1000 теңгені, әйтсе 10 000 теңгені, әйтсе 100 000 теңгені жұмсасаңыз да, жұмсамасаңыз да сол күніңізді көресіз. Мысалы сіз 1 000 000 теңге табатын болсаңыз, оның 10% 100 000 теңге дейтін болсаңыз, сол 1 000 000 теңгенің бәрін жұмсап тастасаңыз да солай өмір сүресіз, 900 000 теңгесін жұмсасаңыз да солай өмір сүресіз. Егер сіздің ақшаңыз 100 000 теңге болса, айлығыңыз 90 000 теңгені жаратсаңыз да солай өмір сүресіз, 100 000 теңгені жаратсаңыз да солай өмір сүресіз. Ал егер сіз сол 100 000-ның 10 000-ын жинап, 90 000-ын ғана жұмсасаңыз, сіз біраз уақыттан кейін кәдімгідей капитал жинап аласыз. Қыдыруға баруға болады, демалуға баруға болады. Біздің адамдарда көбінде осы бірден байып кетсем деген ой болады да, баюға болады бірден. Бірақ ойыңыз позитивте болса. Сондай жаңағы Вавилондағы ең бай адам деген кітапты оқысаңыздар, тура осы методты сол жерде келтірген. Амалы жоқ басқа. Яғни біз ақша жинағымыз келсе, ақшалы болғымыз келсе, қалталы болғымыз келсе, әрекет етуіміз керек. Сондай-ақ сіздерге енді менен бір жақсы техника күтіп отырсыздар ғой, мен сіздерді сезіп отырмын. Бұл ғаламның молшылық банкі. Ғаламда ақша көп, масқара көп. Енді қыздар, мен сіздерге оны түсіндіріп айта алмаймын әрине, бірақ ақша өте көп. Сондықтан біз енді Аллаға хат жазамыз. Хат жазғанда осындай ғаламның молшылық банкі деген бар. Сіздерге бүгін мен бұны салып қоям парақшама. Осыны толтырасыздар. Өздеріңіз жай ғана үйдегі параққа жазсаңыздар болады. Бізде сатылымда бар, бірақ бағасы да апардан. Алғаныңыз десе алсаңыздар болады. Алғаныңыз келмесе өздеріңіз жасай берсеңіздер тіпті де жақсы. Осыны толтырып, өзіңізге бір айға ақша тапсырыс бересіз. Міндетті түрде орындалады. Талай адамдікі орындалды. Мені сол үшін жақсы көреді барлығы. Яғни сіз өзіңізге керек ақшаны осы жерге жазып шығасыз. Өте ыңғайлы. Бүгін салып қоям. Өзімнің парақшама салып қоям. Енді маған айналдыра берсеңдер болады, қыздар. Рахмет. Мен телефонымды өзім қаратып алайын. Қыздар, мынаны айналдыру керек. Видеоны астындағыны алып тастау керек барлығын. Отмена. Ой, не болып кеттіңіз? Қазір қыздар, 1 минут кешірім өтінем. Чек тұра берсін, чек тұра берсін. Чекті қарап алыңыздар, қыздар. Қалай алып тастайтын қарай ойындар қазір. Қазір біз медитация жасаймыз. Ақша потогын ашу. Медитация керемет.
молшылық чегін жасай беріңіздер, әрдайым жасай беріңіздер. Бір айға жасап қоясыздар ғой, айына 1 рет. Ақша медитациясы бізде. Қыздар ала алмай қалды, қарап алыңыздар. Қазір сұрақ жауапта болады. Эфир сақталады, қыздар. Мен толтырған вариантын сіздерге шығарып беремін. Медитацияда бүгінгі эфирде барлығы Аллаға шүкір тегін сіздерге өзім ұсындым ғой. Менің сүйікті рейким. Қазір ақша потогын ашу медитациясын жасаймыз. Чекті мен парақшаға салып қоямын, қыздар. Парақшада болады. Жүрей ма? Сұрақтарға жауап беремін, қыздар. Әзірге көздеріңізді жұмып, медитацияға дайындалыңыздар. Медитация өте керемет. Бұл медитацияның көмегімен молшылық потогына өтесіз. Бұл медитация сіздің қаржылық мүмкіндігіңізді ашады. Түпкі санаңызда ақшаға қарсыласқан блокты жояды. Сіздің байлықты менталды түрде қабылдауыңызды өзгертеді. Мүмкін дегенше оңаша жерде құлап қаппен жасасаңыз тіпті жақсы болады. Көзіңізді жұмып, терең демалғаныңыз абзал. Терең демалыңыз. Құрсақпен демалыңыз. Бірнеше рет тыныстаймыз, міне. Ішіңізге ауаны аласыз, қайта шығарасыз. Осылайша бірнеше рет жасайсыз. Ақша туралы негативті түсінікті жою үшін, ойдағы блоктардан арылу үшін, түпкі санамызда түсінікті өзгерту керек. Дүниенің байлығы барлық адамға жетеді. Баршамызға жетеді. Әлемде ақша да, алтын да, дәулет те, асыл тастар да Алланың берекетін берері көп, берекеті көп. Терең тыныс аламыз. Мұрынмен ішке терең ауа тартып, ақырын қайта шығарыңыз. Бүкіл денеңізге ауа тарап жатқанын сезініңіз. Денеңізді толық сезініп босантыңыз. Мойын, желке, арқаны босантыңыз. Қолдарыңыз ауырлайды. Аяқтарыңыз бос жатсын. Сізге тек босаңсу керек. Еш жеріңізге күш түсірмеңіз. Бетіңіздің бұлшық еттерін босатыңыз. Жағыңыз, көзіңіз, құлағыңыз барлығы босап жатыр. Өзіңіздің жаныңызды, аураңызды сезініңіз. Өзіңізбен оңаша, шын мәнінде оңаша қалыңыз. Жаныңызға үңіліңіз. Терең тыныстаңыз. Ақша, байлық, молшылық, шексіз байлық. Бұл сөздерді естігенде сізде не елестейді? Ойға оралған бейнелерді жан-жақтан құйылып жатқан, ағылып жатқан байлыққа, молшылық пен берекеге айналдырыңыз. Сіз бақыттысыз, қуаныштысыз. Жүрегіңіз сондай керемет болып тұр. Молшылық, байлық, бақ-дәулет, дүниенің байлығы жеткілікті. Осы бақыт, қуаныш, байлық жиілігін сезініңіз. Ақша сөзін естігенде ойға оралатын түсініктердің бәрін босатыңыз.
ешқандай қиындық жоқ. Байлық сізге жеңіл, адал жолмен, қуанышпен, ризашылықпен келіп жатыр. Ақша сіздің өміріңізге көптеген жолдармен жеңіл келеді. Осы сәттен бастап бәрі өзгереді. Алла адамдарды алаламайды. Бәрімізге бірдей мүмкіндік берілген. Тек қабылдаңыз. Өз мүмкіндігіңізді қуанышпен қолданыңыз. Молшылықты ризашылықпен, алғыспен, махаббатпен қабыл алыңыз. Қазір осы сәтте сіздің миыңызда, түйсігіңізде өзгерістер болып жатыр. Молшылық потогына жол ашылып жатыр. Қаржылық жиілігіне өтіп жатырсыз. Тек қуанышты, позитивті сезініңіз. Сізге қарай ағылып жатқан молшылық каналдарына құшағыңызды ашыңыз. Жан-жағыңыз жап-жарық, алтын түстес сәулеге нұрға малынсын. Жүрегіңіздегі тыныштықты сезініңіз. Ештеңеге алаңдамайсыз. Тып-тыныш, бәрі жақсы, бәрі жеткілікті, бәрі бар. Әлем ұлы үйлесімділікте. Сіздің табысыңыз бәріне жеткілікті. Осындай ғажап мүмкіндік берген, ғажап әлемге әкелген Аллаға мыңда бір шүкір. Терең тыныстаймыз. Ақырындап көзімізді ашамыз. Қыздар, болмады ма? Мені ғана көрсетсеңдер жақсы болатын еді. Мына жерде өйткені сұрақ жауап болады қазір. Сұрақтарға жауап берем. Молодцы, рахмет. Так, включить комментарий. Все, қыздар, рахмет сендерге көп-көп. Алла разы болсын. Ботақандар. Енді сұрақ жауап, қалай нені жасаймыз, не істейміз? Барлығы түсінікті болды ма? Маған көптеген қыздар, сіз ақырын сөйлейсіз деп бүгін тез сөйлеуге тырыстым. Керемет, ұнады ма? Менің енді сабақтарым осындай. Ертеңде сабаққа жазыла аласыздар. Құдай қаласа енді ала жазса ертең сабағымыз басталады. Бүгін өзім ұятты болғандықтан бір сабақты тегін өткіздім. Сіздерге арнайы, мен сіздерді жақсы көрем. Шын айтам, мен өзімнің халқымның қарыз болып жүргенін қаламаймын. Қазір Қазақстанда 16 миллион халық болса, соның 5 миллионның қарызы бар екен. Демек, фокусты ауыстырамыз қарыздан. Фокус басқа жаққа ауысқан дұрыс. Қарызбын, ойбай қарызбын деп, осыдан құтыламадым, мен жарымадым дегеннен одан ештеңе өзгермейді. Одан жақсылық келмейді. Керісінше, егер сіз өзіңіздің фокусыңызды молшылыққа, байлыққа бағыттасаңыз, онда сіз тез-тез жетістікке жетесіз. Шын айтам, өзіміздің өмірімізде трансерфинг өте жоғары деңгейде өзінің септігін тигізді, және менің айналамдағы қаншама танымал адамдарға көмегін көрсетті. Сондай миллиондардың дамуына, өсуіне әсер еткен кітап, ілім. Сондықтан трансерфингті мен өте қатты жақсы көремін. Көздеріңізге не елестетті, демек жақында сондай сіздерге ақша потогы келеді. Мұна сабақтан кейін міндетті түрде сіздерде ақша пайда болады. Өйткені ақша потогы сізде ашылды. Қарызбын деп айтпаймыз бұдан кейін. Тек қана алдымызға менің табысым бәріне жеткілікті деген мақсат қоямыз. Және ол табысты арттыру үшін ақырындап іске кірісесіз. Уақыты бәрі ескертілді. Бұл терапияны білемін. Мен музыканы кішкене ақырын қойып, тыныштау музыка қойып, сосын даусыңызды. Біреу қатты сөйле дейді, біреу ақырын сөйле дейді. Енді мен бәріне ұнай алмаймын, ренжімеңіз енді. Осылай болды. Өйткені уақыт өтіп бара жатыр. Мен 1 сағатқа кіргенмін. Банк техникасы болады сабақта. Міндетті түрде болады банк техникасы. Кредит төлейтін ақшаны депозит ашып салып қойдым. 1 жеті болса да кете берсін.
бұл мен үшін бастама. Айтып тұрмын ғой, банкке барып, арыз жазуға болады. Бұрын сіз $200 төлеген болсаңыз, енді $100 төлейтін қылып, қалған $100 капиталға жинайсыз. Капитал жиналған кезде қыздар, ғаламнан ғаламаттар түсіп, Алла Тағала сізге бір ғажаптарды беріп, ақшаңыз одан сайын көбейе береді. Капитал жинайтын адамдардың ақшасы әрдайым оларға көмектеседі және олардың өздерінің деңгейін өсіреді. Эфирді сақтап қоям. Мен негізі өте ақырын, баяу сөйлеп жүргем. Ал содан соңғы кезде сіз өте ақырын сөйлейсіз, ішім пысып кетеді дегеннен кейін, мен қатты сөйлей бастадым. Сөйтсем енді біреу айтады, қатты сөйлемеңіз деп. Бізде желдау интернет болмай қалған соң отырмыз дейді. Чекті күнде бір ай бойы жазамда. Жоқ, бір рет қана жазасыздар. Бір рет, бір айға жазасыздар. Көзіме жылтыр шын елестеді. Тамаша, даусыңыз жағымды дейді. Рахмет, қыздар. Кредитпен қарыз бастан асып тұр десеңіз, басыңыздан аса береді. Жақсы, бәрі түсінікті. Бүгін ерекше әдемі болып тұрсыз. Депозит па, капитал ма? Қыздар, депозит есть капитал. Яғни сіз оны болашақта менің капиталым деп жинайсыз. Бұл да өзіңіздің санаңызды өзгерту. Сіз тамаша өткіздіңіз, Алла разы болсын дейді. Чекті біздің салоннан сатып алуға болады, Фирузадан сатып алуға болады. Әйтпесе мен бүгін қазір парақшама салып қоям. Бір айдан соң жинап қоя салыңыздар, бұл сіздерден ақша сұрамайды. Бірақ ол ақша сізге міндетті түрде келеді. Иә, бір чекті бір рет пайдаланасыздар. Құдай-ау, қыздар, үйлеріңізде қағаз бар шығар, иә жандарым. Қағазды алыстарда жазасыздар ғой, болды ғой. Фокусты ауыстырамыз. Фокус мақсат. Негізі медитацияларыңыз керемет. Рахмет. Фокусты ауыстырамыз. Фокусымыз енді біздің мақсат болу керек. Даусыңызды естіп көңілім көтерді. Жаным сол. Қандай күшті. Қыздар, айлық жазбайсыздар. Айлықтан да көп ақша жазасыздар. Мысалы, сіздің айлығыңыз 200 мың теңге болса, осы айда бізге Алланың көмегіменен 500 мың теңге келеді. Табысымыз 500 мың теңге болады. Әпсе миллион болады. Бірақ енді сондай баснословно болған чекке бұл ай сайынғы ғой, бұны жаза берудің қажеті жоқ, бірақ ай сайын көбейтіп отырасыздар. Ай сайын көбейтіп отырасыздар, сол кезде ай сайын сіздің табысыңызда артып отырады. Қыздар, мен осы молшылық чегін декретте отырып үйде жасайтынмын. Декретте отырып жасаған кезде мен аударма жасайтынмын. Содан жасағаннан кейін байқаймын ғой, тура сол ақшаны мен айдың аяғына дейін табамын. Бұдан кейін қыздар жертва ролінен шығамыз. Жертва ролі бұл инфантильный, да? Инфантильный люди, олар әрдайым оларды алдау оңай болады. Олар жертваға кез айналады, мысалы мошенниктердің жертвасына оларды алдап кету, яғни біреуге ренжіп, менің жолым болмайды, мен андай-мұндай дегеннен гөрі мен сіздерге 7 түрлі техника бердім. Осы 7 түрлі техниканы өміріңізге қосыңызшы. Бүгіннен бастап менің фокусым мынау. Иә, жаңа айттым ғой, егер біз фокусты ауыстырсақ, онда біздің өміріміз өзгереді. Менің фокусым мынау. Менің қыздарым баяғыдан толтырып жүрсіздер ғой, айтыңыздаршы. Жертва ролі бұл, мені елдер көре алмайды, менің жолым болмайды, менің ақшам жоқ, мен қарызбын, менің бастығым жаман, менің енем жаман, менің күйем жаман, менің балаларым оқымайды, сабақ оқымайды, андай-мындай, бұның бәрі жертва ролі. Яғни айналаң бәрі кінәлі, сен жалғыз өзің тап-тазасың. Осы еш жертва ролі. Эфир сақталады, қыздар, әрине сақталады. Таныс адамнан қарсы сұрай беру нені білдіреді? Бақытты ханым,
Қарыз сұраған адам ол сұрай береді. Айтып жатырмын ғой. Пока өзінің фокусын ауыстырмайынша өзім ақша табам деп, өзімнің табысымды жоғарылатам деп, ол адам сұрай береді. Беру бермеу әрине өздеріңіздің еріктеріңізде. Жаным, сізді сондай жақсы көремін. Мен де сіздерді жақсы көремін. Шыныменен бұған дайындалдым. Сабаққа дайындалдым. Кәдімгідей дайындалдым. Сіздердің көңілдеріңізден шығайыншы деп. Шықпасам да ешқандай ренішім жоқ. Солай болу керек болды. Бірақ шын ниетім сіздерге көмектесу. Фокус деген назар, сіздің назарыңыз. Сіздің назарыңыз неде болады, сол сізде орындалады. Назарыңыз қарызда болса, қарызыңыз көбейеді. Назарыңыз басқа мақсатта болса, дұрыс мақсатта, онда сіздің табысыңыз көбейеді. Қайсысын қалайсыз? Қарызыңыздың көбейгенін қалайсыз ба, әлде табысыңыздың көбейгенін қалайсыз ба? Әрине табыстың көбейгенін қалаймыз. Мысалы, Айгүл, сіз сол депозиттегі ақшаны жұмсап тастағанда бұрынғыдан жақсы өмір сүріп кеттіңіз бе? Жоқ қой, тура солай өмір сүресіз. Ал егер сіз оны бір жыл тиіспей жинай алсаңыз, онда сіз капитал жинап аласыз. Болашақта сол капиталыңыз, депозитіңіз капиталға айналып, сіз сол ақшаны бір бизнеске құюыңыз мүмкін. Алла разы болсын, керемет эфир болып жатыр. Рахмет қыздар. Барлықтарыңызге рахмет. Кеше, егер сіз айту солай ойласаңыз, ол сіздің өз еркіңіз, жаным, ешқандай обида жоқ. Кеше мен кітап салып қойдым ғой, Год без покупки деген. Біз көп деген затты керек емес болса да аламыз. Жай ғана азық түлікті алайық. Мысалы, біз колбасаның бізге зиян екенін білеміз, бірақ біз колбасаны аламыз. Айды күтудің қажеті жоқ, чекті толтыра бересіздер. Өзіңізге қай кезде ыңғайлы толтыра бересіздер. Бірақ айына бір рет жеткілікті. Біз үшін жасап жатқан жақсылығыңызға Алла разы болсын. Рахмет. Ертең енді сабағымда күтем. Сабақта өте көп ақпарат берем. Бұл бер жағы. Өте көп ақпарат берем. Бірнеше медитациялар берем. Сондықтан неге қор жинай алмаймыз? Неге біз байымаймыз? Неге біз рухани байымаймыз? Неге біздің жолымыз болмайды? Барлығын басын ашып сіздерге көрсетуге тырысам. Неге біз негатив ойлай береміз, Неге бізді қорқыныштар дейіндеп алған? Қалай установкалар дұрыс жаққа қарай ауыстыруға болады? Қорқыныш қалай установкаға айналады? Установка қалай ситуацияға айналады? Осы туралы айтамын. Одан кейін сіздерменен біз отбасылық жүйе туралы сөйлесетін боламыз. Алғыс медитациясы болады, кешірім медитациясы болады, внутренняя девочка медитациясы болады. Сондай-ақ осы медитацияда ақша потогын ашу медитациясы, банк техникасы және армандар картасы. Сондай-ақ армандар картасын біз сіздерге электронды жасай алсақ, жіберуге тырысамыз, электронды вариантын. Бірақ не обещаю, пока жасап көріп жатырмыз. Жеке консультация бойынша сіздер Ферузаға хабарласыңыздар. Бағасы 5000 теңге, ертең басталады. Кешке үлгересіздер. Жақсы, толған және толмаған сіздерге салып берем. 2 бет болады. Бүгін қазір салып қоям парақшамы. Рахмет сіздерге. Сау болыңыздар. Алла разы болсын. Әрдайым бәріміз сәттілік бізге серік болсын. Сәттілігіміз жанымызда болсын. Күнделікті айтатын сөздеріңізге айналсын. Менің жолым болғыш. Және шерту техникасын пайдаланамыз трансерфингтегі. Керемет техника. Кез келген ситуацияға, кез келген оқиғаға, тіпті кезекке де, тіпті ақшаға да, тіпті қарым-қатынасқа да бәріне шерту техникасын қолданамыз. Бұл шерту техникасы сіздің миыңызды бірден дұрыс бағытқа аударады. Сау болыңыздар.